orталықтарымыз, медреселеріміз мемлекет тарапынан қаржыландырылмайды. Сондықтан да мынау қаскелең қаласы Набағата мешітінің жанынан қарилар медресесі құрылған болатын. Бұл жерде қазақтың қарадомалақ 30 шақты баласы Алланың кітабы Құран кәрімді жаттап жатыр. Олардың барлығы да Қазақстанның келешегі, келешектегі үлкен ұстаздар. Олай болса сол Құран жаттап жатқан медреселің шәкірттеріне қолымыздан келгенше атсалысайық, құрметті ағайын. Алла баршаңызға разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам өзінің хадис шәрифінде айтады: «Мен кана фи хаджати ахихи кана Аллаху фи хаджатихи». Кім мұсылман бауырының жәрдемінде болса, Алла тағала оның жәрдемінде болады. Олай болса, құрметті ағайын, құрметті жамағат, қолымыздан келгенше атсалысайық. Алла баршаңызға разы болсын.